Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде ашық әңгіме. Студияда сіздерге қызмет көрсетуші журналист Серік Әбдібек. Жуырда елімізде ономастика мәселелері туралы жаңа заңның қабылданғандығы белгілі. Тәуелсіздік алғалы тарихи шындық қалпына келіп, елді мекендер, жер, көше атаулары қазақылана бастады. Осы мәселелер жаңа заңның аясында әрі қарай қалай жалғасады? Бұл төңіректегі сауалдарды біздің қонақтарға беруге және сіздердің де берулеріңізге толық мүмкіндіктеріңіз бар. Алдымен рет-ретімен таныстыра кетейін. Менің жанымдағы Алмат Пангереев, облыстық тілдерді дамыту басқармасының бөлім бастығы. Ортадағы қонағымыз Естай Жайлыбай, қоғам қайраткері, тәуелсіздік алған жылдары белсенді жұмыс жасаған тіл комитетінің төрағасы облыстық. Және маған қарама-қарсы шетте отырған қонағымыз Дүйсенбай Мәмбеталин, Ақтөбе қалалық мәслихатының аппарат жетекшісі. Құрметті қонақтар, көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Байланыс номері 222-333. Осы ономастика мәселелеріне байланысты сауалдарыңызды қабылдауға, тілектеріңізді тыңдауға дайынбыз. Алдымен Алматыға бірінші сауалды сізге бағыттайын. Жаңа мен атап өткен заң біздің еліміздің, жеріміздің тарихи атауларын қайтаруға қаншалықты ықпал ете алады? Алдымен енді ономастика туралы деген заң жалпы жоқ. Мұны кешегі қабылдаған президенттің қол қойған 21 қаңтардағы нөмірі 72-5 заңы бұл ономастика мәселелерін реттеу тұрғысындағы заң. Бұның ішінде үш заңға өзгерістер енгізілді. Атап айтқанда бірінші тіл туралы заң, екінші әкімшілік аумақтық құрылыс туралы заң, үшінші мынау әкімшілік құқық бұзушылық туралы деген заңдарға өзгерістер енгізілді. Бұлайынша айтқанда, бұрынғы заңдар қазіргі заманда өзінің актуалды күшін жойды деп есептейміз. Өйткені қоғам да жаңарып келе жатыр. Бұлайынша айтқанда, қоғамдағы адамның да ой өрісі дейміз бе, санасы дейміз бе, енді басқа бағытқа бұрыла бастады. Сондықтан мына қабылданған заңның ең алдымен мәнісі мына еліміздегі қордаланып қалған көптеген ономастикалық, топонимикалық атауларды бір жөнге салу. Бұл жөнге салу деген уақытта ол жөнсіз кетіп қалған ештеңе жоқ. Рас, бірнеше рет мораторийлер жарияланды. Ол алдымен мемлекеттік хатшы тарапынан болды. Одан кейін өткен жылы емес 2010 жылдың қарашасын айынан бастап елбасы атауларды өзгертуге, қайта атауға тоқтам салды. Оның негізгі басты себебі бұл мынау алдымен халық санағы өтті. Халық санағынан кейін біршама елді мекендерде болмаса мынау құрамдас бөліктерде әсіресе Қызылорда облысында, Шығыс Қазақстан облыстарында көптеген адамы есімдері былайша айтқанда жөн жосықсыз беріліп кетті. Міне осыны ретке салудың бірден бір жолы әуелі біз заң қабылдауымыз керек болды, жаңа өзіңіз айтып отырған, сол заңның шеңберінде әрі қарай жұмысты жалғастыру. Айтып өтейін, бұл заңда енді бұрынғыдай емес ономастика саласының критерийлері белгіленді. Бұрын тіл туралы заңда бұл критерийлер болмайтын. Критерий бойынша қазір әлемдегі қоғамдастыққа танымал, ғылымға, білімге еңбегі сіңген, өнерге еңбегі сіңген адамдар бір әкімшілік аумақтық бірлікте тек қана бір есім ғана беріледі. Мәселен, қазір бізде азат қозғалыстарының мүшелерінің 20 шақты атаулары бар. Мысалға айтайық, Сәкен Сейфуллиннің өзінде 5 көше бар екен. Біздің облыс көлемінде. Облыс көлемінде. Болмаса, айталық Темірбек Жүргеновте бір ғана мектеп бар, Әйтеке биде, және қалада бір көше, аудандарда 3 көше бар екен. Міне осындай себептерде жаңағы адамдардың атаулары, кісі есімдері қайталанып кетуінің критерийлері белгіленген. Ал енді бұрын деп айтамыз ғой, мынау бұрын жұмыс жасаған, айталық совхоздың директоры болған, болмаса партия комитетін басқарған, енді оның бәрі де рас еңбек еткен шығар, бірақ ол өздерінің функционалдық міндеттерін атқарды.
сол бала шағасына сұрап дейміз ба, сол атқарған жұмысына еңбек алып дейміз ба, кім болғанда да мысалға өзің атқарып отқан жұмысы бар, ол соны атқаруға міндетті. Ал енді оны еңбегі сіңген үлкен қайраткер қылып көрсету мына заңда шектеу беріледі. Және бұны тек қана бұрынғыдай жергілікті жерде қабылданып қоймайды. Бұл үш түркін мына баспасөз құралдарында жариялану керек. Одан кейін облыстық ономастикалық комиссияға ұсынылу керек. Облыстық ономастикалық комиссия оны республикалық ономастикалық комиссияға ұсынады. Бұрын мемлекеттік ономастикалық комиссия дейтін, қазір республика ономастикалық комиссиясы деп аталады. Ол құптаған жағдайда, яғни ол республикада белгілі бір реестр бойынша сол атау берілген адамның негіздемесі қаралады, қандай еңбек атқарды, жаңа айтылған критерийге келе ме, егер келетін болса, ол кейін қарай бізге ұйғарыммен келеді. Ол ұйғарым біздің ономастика облыстық комиссияның өткеннен кейін тиісінше жаңағы облыстық және республикалық комиссияларға қайтадан жіберіледі де, сосын барып сол жақта жаңағы үкіметтің қаулысымен ары қарай мысалға егер мектеп болатын болса қабылданады. Былайша айтқанда өте жұмыс күрделеніп кетті, бірден шешіле қоятын дәрежеде емес, және оны әлгі екі шоқ бір қарай дейді ме, сондай жаңағы критерийге бағынатын боламыз. Түсінікті. Естай аға, келесі сауалды сізге арнағым келіп отыр. Мынандай мәселе, біз осы ономастика мәселесіне қайта тау мәселесінде үнемі тарихи шындықты қалпына келтіру дейміз. Бірақ жаңа Алматы ағам айтып өтті, бергіректегі тарихты сырып қойып, әргіректегі еңбегі сіңген адамдарды қарау керек пе, анық соларын анықтайтын өзінің белгілі бір талаптары бар. Бізге қазаққа қазір қай уақыттағы тарих маңызды және қандай тарихи шындықты қалпына келтірген жөн болады? Рахмет. Ең алдымен енді ономастика деген сөздің өзі қандай мағына білдіреді? Бұл грек сөзі өзі ат қою өнері деп аударады енді негізінен. Жалпы ономастиканы тек қана ат қою өнері деп қарау болмайды. Бұл ономастика деген үлкен саясат. Өйткені қай елде қандай идеология үстемдік етеді, соған байланысты сол жердің атауы қалыптасады. Әрбір жердің өзінің тарихи атауы бар, әуелден келе жатқан. Бірақ мысалы кезінде Орыс империясы біздің елімізді өзіне бағындырғаннан кейін көптеген атаулар өзгеріп кетті ғой. Ол өйткені олардың қазіргі түсініктері бойынша және кейбір журналистер жазып жүр, жаңа келген адамдар өздері елді мекен салды, поселенцы дейді олар. Ауыл тарихи тұрғанда переселенцы деген сөз, көшіп келген адамдар. Оның бәрі өзі қазақтың мына шаруашылық жағдайын түсінбеуге байланысты туындаған жағдай. Қазақта бос жер болмаған. Қазақ мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін оның қысқа қыстауы бар, жазғы жайлауы бар, оған ешкімге рұқсатсыз кіре алмаған. Қазақты білесің ғой, жер дауы ең бірінші тұрады, содан кейін жесір дауы әрі қарай кете береді. Өйткені кез келген мысалы басқару келіп оның жерін табап өтсе, ол ертең күнкөріссіз қалады. Өйткені ол мал жайлау керек сол жерде. Сондықтан әрбір жердің өзінің атауы бар қалыптасқан, әрбір жердің елді мекен болсын, су, тау барлығының қалыптасқан атауы бар. Бұл деген қазақтың қазіргі күнгі тарихы, оның мәдениеті, оны сыйлау, ата бабамыз сыйлау болып табылады. Ал енді бүгінгі күні сол атауды қалыптастырып, сол атаудың, сол елді мекендердің географиялық ортаның атын кейін қайтару кезінде әрине қайшылықтар көп, қарсылықтар көп. Мысалы, күні кеше ғана оқыдым мен интернеттен, бір екі күн болды. Мысалы, Семейде кішкентай ғана арал бар, полковничий деген. Соның атауын қалыптастырып, қайттан бұрынғы атау беру немесе жаңа атау беру туралы ұсыныс түсіп еді. Барлық орыс тілді басылымдар қарсы шықты. Ақша жағдайы былай қалай, басқа құрып қалды ма, экономикалық жағдайды түзету керек деген. Және содан кейін бүкіл республика бойынша орыс тілді басылымдар осы мәселені қолдап шыға келді. Не себепті бұл мәселе туындайды? Өйткені ол пиғыл. Ол сонда империялық пиғыл. Өйткені сол жерде сол полковник келіп сол жерді ашты, ол жерде ешкім болған жоқ, сол жерде біз келіп көркейттік,
біз сол жердің, яғни әр жағына барсаң, сол елді, сол халықты біздер көркейттік деген пиғыл туындайды. Оның тарихы жоқ деген пиғыл туындайды. Сондықтан да ономастика мәселесіне жайдан жай тек ат беру деп қарауға болмайды. Бұл ішкі саясат деп қарау керек. Бұл халықтың санасын қалыптастыру, ойын қалыптастыру деп. Кейде осы қарның ашады, біздің қазақтың жігіттерін алып келеді, кейбір орыс журналистер. Немесе көшеге шығып жүргізе бастайды сұрау. Қалай ойлайсыз, мысалы мына Петропавл, немесе Иван, соның атауын қалдыру керек па, немесе өзгерту керек па? Қаншама ақша кетеді оған деп. Соң бастайды. Ойбай, ол деген керек жоқ. Тұра берсін, ешкімге оның зардабы жоқ. Ол олай емес. Ол халықтың тарихы болғандықтан біз оны сыйлауымыз керек. Сондықтан оның атауын қайтып беріп, халықтың санасын қалыптастыру үшін, халықтың ойын қалыптастыру үшін, халықты жаңадан тәуелсіздікке, әсіресе жас ұрпақты тәрбиелеу үшін біздер осындай саясатты жүргізуіміз керек. Қазіргі күні мына Ақтөбе қаласында, Ақтөбе облысында кім жүргізіп отыр осы саясатты? Мен ондай ойынды қазір көріп тұрған жоқпын мысалы. Қазір көп халықтың санасына, пиғылына әсер етіп отырған оны жасырасып ештеңе жоқ. Мысалы орыс тілінде екі басылым бар, иә? Ең көп таралған бар. Еврика мен диапазон. Оны жасыратын да мында жоқ. Мысалы солар қалыптастырып отыр саналы. Жастарымыздың санасы көп бұндай мәселелердің арлы жағын түсінбейтін адамдарға тікелей әсер етеді. Мысалы кеше ғана президент айтты, 25-ші жылға шейін латын алфавитіне көшеміз деп. Міне басталды тағы да айқай. Бүкіл орыс тілді басылымдар. Бүкіл. Оның зардабы, оның зияны, иә, мәдениет құриды, тарих құриды, халық сауатсызданады. Бұл мәселені, мысалы, мен өз басым естіп келе жатқаныма 25 жыл болды. Тура мәселе. Күте тұру керек, экономиканы дұрыстау керек. Енді қашан күтуге болады? Мысалы, менің өзім үшін де, мен кириллицамен оқыған адаммын ғой. Мен үшін қиын, мысалы, латын алфавитіне көшіп, оқып, жазу. Бірақ енді біреуге қиын болады екен деп біздер өмір бақи сол кириллицамен жүре береміз ғой. Бүкіл үрдіс, жаңа үрдістің бәрі, мысалы, латын тілінде. Орыс тілге интернетті алып қараңдар, бәрі латын тілінде. Аға, бұл енді латын әліппесіне көшу көшпеу бұл басқа тақырып. Жоқ, енді сонда да мен мысалға келтіріп айтып тұрмын ғой, сол қиқылды қарасаңызшы. Сонда оны кім ұйымдастырып отыр? Мысалы, жақында ғана министр регионального развития выступать етті Россияда. Сонда айтты, 120 миллиардтан артық ақша бөлініп отыр. Басқа жерде тұратын орыс ұлтының мәдениетін, тарихын, тілін дамыту үшін. Біздің ақшаға есептесең 700 миллиард теңге. Қазақстанда бөліне ма біздің мәдениетімізге осындай ақша? Мен білмеймін ол жағын, шынды айтсам. Міне осыдан келіп, бұл бір үлкен ұйымдасқан, оталықтандырылған елдің мәдениетіне, елдің тарихына шабуыл деп есептеуге болады. Ал жаңағы айтқан сұрағыңа келсек, қандай атау беру керек? Оны тек қана ғылыми таза тұрғыда шешу керек. Мына жаңа Алматы дұрыс айтып отыр. Тек қана Қызылорда, Павлодар емес, біздің облыста да, біздің қалада да жетеді кезінде әртүрлі қызметтер атқарған әрлі ұсақты азаматтардың атаулары беріліп кетті қаланың көшелеріне. Берілсін, бірақ олмен тоқтап қалып атқан адам жоқ қой. Аға, уақытты үнемдейді енді. Жақсы. Үш қонағым бар алдында. Көрермендерімде сауалдар тосып қалды. Аға, сізге, Дүйсен аға, сізге мынандай сауал. Жалпы қандай болса да қарсылық білдірушілер әдетте қаржыға келіп тіреледі, бұл қаржыны босқа шашу дейді. Мәслихаттың шешімімен талай көшенің атауы өзгертілді. Осы қаншалықты шығын болды біздің бюджетке? Жалпы бұл үлкен күрделі мәселе ғой. Оны енді қаншама шығын болды, ол аз ба көп па деп енді үйдеп қазір айту, нақты айту. Ол енді мүмкін емес. Себебі оның өзінің, мысалы, әрбір көше атаулары, оған оның енді ұзындығы деген болады, болмаса басқа жағдайлар бар. Соған сәйкес өзінің белгіленген нақты тарифтері бар. Соған сәйкес ол ақша бөлініп тұрады. Бөлініп те келеді. Ал енді жалпы жаңа әріптестер айтып отыр ғой. Расында да әрине бұл өте күрделі мәселе. Сондықтан да осы соңғы 9-10 жылды алатын болсақ, осы 9-10 жылдың ішінде үш рет осы мораторий жарияланды.
тоқтатылды. Себебі кейбір сәттерде бұл біздің өзімізден де қателіктер болды. Жалпы жаңа Алматы айтып өтті ғой. Мысалы, адамның атын беру, атауларды беру, орынды, орынсыз ба, солардың барлығы өтіп кетті ғой. Сондықтан осылар тоқтатты, бір ретке келтіру. Мысалға, Дүйсен аға, қосымша сауалым бар сізге. Осы арада сол көшеге есімі берілетін тұлғаны халықтың танымауынан болар. Мүмкін үгіт насихат жұмыстарының кемшілігінде болар. Алдын ала мысалға түсіндірсе, бұл бәленбай атауы, бәленбай жағдайды. Жоқ, біз оны естімейміз, тек мәслихаттың шешімін оқимыз. Әрине. Енді олай деп айтуға болмайды, мәслихаттың шешімімен деп. Оның өзінің заңдылықтары бар ғой. Өткені ол бұқаралық ақпарат құралдарында біріншіден жарияланады. Ол мақала шығады. Ол мынау энциклопедиядан алынады. Жалпы сол жөнінде, мысалы, бір адамның есімі берілетін болса, ол жөнінде ол сол аномастикалық комиссияға сол құжаттардың барлығы дайындалып, екшеленіп алып келеді. Сосын сол көшенің халқының пікірі болады, онымен де санасады. Сондықтан ол қол жиналады. Сол жерде жиналыс өткізіледі. Жиналыстың хаттамасы дайындалады. Олардың барлығы аномастикалық комиссияға келіп түседі. Аномастикалық комиссия оны талқылап болғаннан кейін барып, біздерге алып келеді. Содан кейін барып шешім шығарылады. Ол енді мен толық сұрайын. Бізді көрермен күтіп қалды Алматыға. Кешіресіз. Мен толық түсіп кетейін енді. Есекең айтып отыр. Жалпы кез келген көше болсын, ол алып аспаннан беріле салмайды. Қалалық аномастикалық комиссия деген болды. Міне енді мына заң бойынша ол комиссия болмайды енді. Ендігі комиссия республикалық комиссия және облыстық комиссия. Ал енді бұрында да, мына заңда да қазір айтылады. Сол жердің тұрғындарымен міндетті түрде кездесу өткізіледі, айтып отырмын ғой, үш рет жарияланып беріледі. Сонан кейін сол жердің тұрғындарының дауыс беруге құқығы бар. Үштен екі бөлігі мақұлдаған жағдайда көшелер енді солай берілетін болады. Ол тек әлгі бұрыннан да солай келе жатыр. Мысалға, Ақтөбе қаласындағы көптеген көшелер мына Амасика қаланың комиссиясының мүшелерімен аралап аяқтай. Жүріп барып шешілгенде, сол енді комиссияның мүшелері дегенде мына есеқаңдар білет, онда отырған үлкен-үлкен академиктер бар, жаңағы комиссия бар, иә, ғалымдар бар, тарихшылар бар, географтар бар. Біз енді оны әр деңгей сайын былай ауыстырып нетіп отырамыз, өзінің заңы солай. Үш жыл сайын, бес жыл сайын құрам өзгеріп отырады, иә. Енді жаңа жастардан тағайындаймыз, мәселен, енді алда мынау жас отан жастар қанатын тарту болмаса, жаңағы қоғамдық жаңағы мынау нелерді қозғалыстардың өкілдерін деген сияқты, міне осы мына жаңағы заңда көрініс табатын болады. Көрермен тыңдаймыз. Кеш жарық. Алло, ассалаумағалейкум, кеш жарық. Құлағымыз сізде. Мына ортада айтуы жер дауы, жесір дауы деген ол жақсы сөз айтып отқаны ол үшін. Сіздің сауалыңыз. Ау. Сіздің сауалыңызды тыңдасақ. Мына ортадағы ағайдың бәрі жөнді айтуы. Мына екі жақта отқан ағайлардікі, жаңа адам көшені атын ауыстырып, не тауысып, қаржы жұмсағанша осы жесірлердің несіне берсе болады ма екен? Орын жерінде ауыстырып, орын жерінде ол босқа ақшаны жұмсалайық Қазақстанның. Сол басқа сауалым жоқ. Түсінікті. Көрермендердің, тұрғындардың жаңағы пікірін ескеру мәселесіне байланысты сауалын айтып отыр ғой. Мен осы арада Алматыға жаңа әңгімемізді қайта жалғап, Естай ағама мынандай сауал қойғым келіп отыр. Бізде осы тұрғындардың пікірі ескеріледі деген мәселе менің өзімнің көңілімді көншітпейді. Мысалға, солтүстік облыстар, біздің облыстың солтүстік аудандарында өзгелтін өкілдері басымырақ. Яғни оларда басымдыққа ие 3-2. Яғни олардағы сен қозғалмайды деген сөз емес пе бұл? Сол қалпында қалдырамыз деген. Қалай болғанда олай деп айтуға болмайды. Мен жауап берейін. Мына өзге ұлт өкілдері көп шоғырланған жерлерде бұл мәселе жаңа естіп айтып отырмын, өте қиын. Неге екенін білмеймін. Өзге ұлттың өкілдері, ол мен тек орысты отқаным жоқ. Өзге ұлттың өкілдері кім болса да осы мәселеге неге екенін білмеймін қарсы шыға береді. Мен өзім бірнеше жерде болдым. Жиналыстар өткіздік. Сол жерде жаңа жұрттың пікірін тыңдаған уақытта, мәселен, Дмитриевка деген жер бар, мына біздің Мәртөкте. Дмитриевка деген жерде былай сұрастыра келсек, Решетников Дмитрий дегеннің ұрпақтары екен. 99% сол кісінің балдары. Әрине ол өзінің әкесінің жерін кім болса да өзгерткісі келмейді. Бұл жерде енді өзге ұлт өкілі деп тиісіп отырғаным жоқ. Сол жердегі өзге ұлт өкілдері шоғырланған жер, соның ұрпақтары.
Көрдіңіз ба? Мына жерде Петропавловка деген жер бар. Бұл Қарғалы ауданына қарайды. Ол жерде де сондай. Көрдіңіз ба? Яғни біздің тарихи атаудан көрі жағы есте айтып өткен сол жерде тұрды менің әкем, сол жерді қалыптастырды дейді. Ал ол жердің арғы тарихы қайда? Оның өзінің жердің... Мен бірінші сауалым солай болған еді. Арғы тарихын ескеріле ме, бүгінгі тарихын ескеріле ме? Жоқ, арғы тарихы міндетті түрде біз осы тарихты зерттеу тұрғысында екі том республикада тұңғыш рет Ақтөбеде зерттеу шықты. Зерттеу кітабының арқасында біз қазір 167 елді мекеннің 140-ның атауын өзгертіп алдық. Құдайға шүкір қазір бір 20 шақты қалды. Ал енді оның алдындағы түп тақияны жағы табыла тұрса да мына заңда сол жердің тұрғынының сөзін тыңдау керек дейді. Ол жердің тұрғынының әрісі 60-тағы адам шығар енді. 60-тағы адам не біледі? Мен осы жөнде республиканың алдында мәселе оған айтқам. Егер де тарихы дәлелденген уақытта, мәселен кей жаңағы ғалымдар дәлелдеді ғой енді. Сол жердің тарихы дәлелденген тарихы арқылы көптің сұрауына салмай-ақ сол жердегі өткізуге бола ма деген. Бірақ заң тек қана бір неде болады. Естай аға, сіздің пікіріңізді білейін, екі ауыз. Меніңше, сол Павлодар облысында Ермақ деген қала болды. Кезінде біздер азаттықтар сол жерге барып, сол Ермақтың ескерткішін құлатып тастағанбыз. Сонша қаншама бүтін ұлттың өкілдері болса да ешкім ештеңе деген жоқ. Содан кейін оның атын Ақсу деп өзгертті. Алдына Павлодар, Петропавл қалаларына келетін болса, меніңше ол кеш сияқты. Баяғы айқай шу кезінде ел басшысы өзгеріп тастау керек еді өзінің жарлығымен. А қазір халықтың пікіріне салатын болсаң, ол қалалар өмірі өзгермейді. Соны айтып отырмын, заң сол сеңді қозғамай сол күйінде қалдырды. Халықтың жағдайы қандай, саясаты қандай, оның бәрін қазір айта берсек үлкен әңгіме болып кетеді. Олардың кейбіреулері тіпті біздің басшыларымызды менсінбейді. Жерінің атауы түгіл. Сондықтан кейбір жағдайда заңды қараған кезде ең алдымен халықтың, елдің санасын, патриотизм жағдайын ойлау керек. Бір мемлекет болу керек, мемлекеттің мүддесі болу керек. Саясаты болу керек қой, ішкі саясаты. Міне, мысалы, кім бізге Павел деген? Ханзада Павел деген кім? Немесе Петр Павел деген кім әулелер? Біз үшін, мысалы, қазақтар үшін. Міне, осы мәселені ойлау керек. Түсінікті тағы бір көрермен кезек береміз. Құлағымыз сізде. Алло. Тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Мына көше жағдайы тақырыпты қозғап жатқандарың өте тамаша болды. Біз мына Заречный 2 соғырамыз. Біздің көшеміздің аты Мощенский. Тағы да бір Нұрсұлу Тапалы деген көше берді бізге жақында. Екі ақ көше бар, басқа көше жоқ. Ең соны берер алдында бірдеме теледидардан халыққа бірдеме айтып, осыны мына осындай адам соғысын беріп жатырмыз. Осы жанның осындай міне Қазақстанға, елге істеген жақсылығы бар деп сондай бірде айтылмай ма әлде халық сіздерге бәрібір ме деп бере саласыңдар болды. Ассаламу алейкум аржа. Сол жағын сұрайын деп еді. Сосын мына атасы, баласы жақсылардың папаларының атын қойып жатырмыз қазір. Олардың папалары сондай шынымен Қазақстанға еңбек сіңірген ме әлде балдар көкей болғасын қоя саламыз. Рахмет. Рахмет сізге де. Жаңағы бұл енді жалпылама айтылған әңгіме ғой. Мошенскийді білмеймін, Нұрсұлу Тапалованы қалың ел білет шығар енді. Оның үлкен биші болған, қазақтың тұңғыш балеринасы болған. Ол екінің бірі, және бұл жөнінде баспасөз құралдарында көптеген насихат жұмыстар жүргізілді. Ал енді Мошенский бұрыннан келе жатқан көші ғой енді. Жалпы мына ендігі болатын мына заңның тұтқасында бұл мәселе түпкілікті сол тұрғындармен ой бөлісе отырып шешілетін болады. Ол алдағы іс. Мен тәнен біраз. Бұл арада өте орынды сұрақ қойылып отыр. Орынды сұрақ. Өйткені жаңағы моратория жарияланғаннан кейін осы мәселелердің бәрі тоқтап тұрып қалды ма? Енді ондаған, мысалы, жүздеген көшелердің атаулары өзгерді. Мысалы, осы 9 жылдың ішінде 200-ге жуық көшенің аты өзгерді. Ақтөбе қаласында. Біз оны жүздеген анау жаңағы атауларды қайта атап, бір атаудың атын өзгерту мәселелері ол 400-500-ге кетеді жалпы. Ал енді тағы да жаңағы қала деген күнбе күн өсіп келе жатыр ғой. Атауы жоқ көшелер бар қазір. Бірақ олардың қазір
атаулары, барлығы құжаттары бәрі дайындалып жатыр. Сол халықтан, жаңа Бұқарадан, сол көшеден, сол жаңа құжаттар дайындау мәселесінің барлығы жүріп жатыр. Енді мынау кешегі шығып жатқан заңға сәйкес, бұл енді қалада қаралмай, қалада дайындалады ғой енді. Қалада дайындалып, ол енді облысқа көшейін деп отыр. Бірақ қала, облыс бәрібір қалай болғанда да бәрі қаланың мүддесі ғой енді. Шешетініміз. Сондықтан бұл мәселе жайменеп өзінің шешімін тауып жатыр. Ал енді дұрыс айтады, мысалы қала өсіп, көшелер, үйлер салынғаннан кейін оған көше керек, көшенің атауы керек. Өйткені оның бәрі заңдылық, почта бар, жаңа байланысыңыз бар, ел өзі бал мектептің оқитын оқушылары бар деген сияқты. Сондықтан бұл осылардың барлығы міне мына заңға, заң кеше қабылданған заңға сәйкес, бұл ертең жүзеге асады. Өйткені ол қажетті, табиғи заңдылық. Түсінікті. Бізге жарнаманың уақыты келгендігін хабарлап жатыр. Құрметті көрермендер, сәлден соң сіздермен қайта жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар.
7 минут қалды. Звонок принимаем, принимаем. Өзі-өзі үй қоңырау қабылдамасақ, ұйымдасқан бәлелер жинап алып, өзінің ағаларын отыр дейді қазір. Бұл ашық әңгіме, хабарымыз жалғастырамыз. Көрермен сауалы бар екен, құрметті қонақтар, соған кезек берейік. Құлағымыз сізде, кеш жарық. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мынау сөйлесіп атқан шаруаларыңыз бір өзекті шаруа екен. Оның ішінде Естай ағамыз азамат қатысып отыр деп, азаматтар жағы айтып отыр, өте жақсы. Мен триггердің неден сөйлеп тұрмын. Фамилиям Бекбергенов Құлаш. Мына көптен бері енді аномастикалық комиссияға мүмкіндік бермей істі тоқтатып қойып тұр ғой. Бірақ енді бірінші кезекте қандай шаруамен айналысамыз, соны айтсаңыздар. Екінші кезекте бұрын ат бергенде біздекілер қарға, қарғалы, қарғалы осындай аттардан алыс қозамай жүрміз. Осыны қалай ойласып жатсыздар? Мына Москва ауданында көшенің барлығы орысша солаймен тұр. Осы мәселені қай уақытта шешеміз? Түсінікті, рахмет. Осыған сұрақ қояйын деп едім. Ал, кімнің құзырындағы мәселе? Алдымен бірінші сұрағын мен жауап берейін. Қала көшелер жөнінде шекін айтар, енді мына жаңа айтып отқан аномастика өзгерістер мен толықтырулар енгізілген заң енді не істейсің деп отыр ғой бұл. Алдымен бұл жергілікті жердің әкімшілік аумақтық бірліктердің жалпы атауларын біз былайша айтқанда түгесіп болуға жақындадық, біздің бір жақсы жеріміз. Жаңа айтып отырмын ғой, 20 жылдықта тәуелсіздік алған 40-тың үстіндегі елді мекен осы соңғы 5 жылдың өзінде 108 мәселе қараған екенбіз. Соның 66-сы елді мекендердің тарихи атауларын біз қайтарып алдық. Енді жалпы үкіметтің де біздің де алға қойып отқан міндетіміз алдымен осы заңды түсіндіру. Енді заң қабылданғаннан кейін, ресми жарияланғаннан кейін, 3 айдан кейін күшіне енеді, әлі күшіне енген жоқ. Қалай күшіне енеді, жаңа айтып отырған біздің мораторий тоқтамының бәрі де алынады. Одан кейін біз міндетті түрде осы халықпен етене сол 3 айдың ішінде осы заңды түсіндіреміз. Мына бүгінгі хабардың өзі осы заңды сол егжей-тегжейлі болмағанмен айтып түсіндіріп беру. Енді баспасөзде жарияланады, жалпы жұрт танысады. Ал енді алдағы міндет деген келетін болсақ, біз осы жаңа айтып отырған көше болсын, жаңа елді мекен болсын, болмаса басқа нысандар болатын болсын, осының бұрынғы берілгенін немесе енді берілетінін біз жалпы жаңағы тілдік әдеби нормаға сәйкес түсіру. Одан кейін шынменде сол елге жерге лайық қой, мәселен кей мектеп құлайын деп тұрған мектеп болатын болса, оған сол атауды беру керек пе, керек емес пе? Мәселен облысымызда 10 мектеп бар екен, былайынша айтқанда аварийный жағдайда, апаттық жағдайда. Ал енді сондай мектептердің атауын мысалға болмаса жаңағы атау өзгеріп кеткен елді мекендердегі мектеп бұрынғы большевик деген атымен қалатын болса, біз оны міндетті түрде сол жердің атауымен байланыстыруымыз керек. Түсінікті, Алмат аға. Есен аға, жаңа көрерменіміз ой салып отыр. Иә, өте дұрыс. Ол да дұрыс көтеріп отқан мәселе. Бірақ екінші жағынан бұл көшелердің барлығы уақытында барлығы өзгереді. Ол Есен аға, сіз мына мәселені айтып отырсыз. Қазір бізде мынандай шағын аудандар қала үлкейіп келе жатыр. Заречный деп бір ауыл бар еді, 1 2 3 4 5 кетті. Оңтүстік батыс бар еді, 1 2 3 4 5 мысалға қаланың бас сәулетшісі де осы комиссияның құрамында, неге бұндай келеңсіздік? Бұл келеңсіздік емес қой, бұл кезінде басталған кезде сол уақытша айтылып кеткен атаулар. Ал енді сол елдің халықтың аузындағы аталып жүрген уақытша аталып кеткен мәселелер. Енді олардың өзінің көшелері бар қазір, жаңа айтып отырды ғой, жаңа апамыз айтып отыр. Иә, енді жаңа көшелердің орыс атаулары бар, көшелердің атын өзгерту үшін ол ұзақ уақыт қажет етеді. Өйткені ол бірнеше әрбір жанұяның құжаттары ол өзгеру керек. Сондықтан да бұны бір жүйеге келтіріп алып барып жасау керек. Өйткені қаншама құжаттар ол өзгеруге тиісті, ол қаншама қаржы тұрады,
ол ауызбен айтқанға оңай ғой, давай өзгерте салайық десек, өзгерте салуға болады. Бұл бір мәселе. Екіншіден, жаңағы сіз айтып отырған, әрбір жаңағы аудандар өсіп атыр, оның атаулары беріліп атыр деп отырсыз ғой. Атаулары мына көшелерді біз қазір жалпы айтқанда адамның атауы емес, жақсы қазақи атаулар бар ғой, аттар бар. Біз соларды бере бастадық соңғы осы жылдарда. Мысалы жаңағы мына сіз айтып отырған оңтүстік батыс деген аудандарымыздағы мысалы, оларда көшелердің атауларының барлығын біз қазақ тіліне аудардық. Түсінікті. Жарайды, қазақшылар көшелерді қазақландырдық, тарихи атаудың қалпына келтірдік, естаяға Әбілқайырды бердік. Бірақ Әбілқайыр хан даңғылымен келе жатқан бетте сол атамыздың атының бірнеше нұсқада жазылғандығын көреміз. Бұл арадағы келеңсіздікті кім тоқтатуы тиіс? Мысалы, Әбілқайыр ханды қосып жазады, бөліп жазады, амен жазады, имен жазады, имен жазады. Ол түгіл, мен жаңағы автобуста келе жатсаң, остановкасын көшесін айтады, ол Мәметова деп. Ол Мәметова болады, орысша айтқан. Бұл енді әйел адам ғой. Оның бәрі ең алдымен ол қалалық әкімшіліктің жұмысы. Бақылайтын облыстық тіл комитеті. Қазір құзыры беріліп отыр ғой бұларға. Кезінде облыста осы екі айлық өткізілген болатын. Осы көше атауларының дұрыс жазылуы, мекемелердің дұрыс жазылуы, мөрдің дұрыс жазылуы, соның бәрін тексеріп, біздер ол әкімшілігінде коллегия өткен болатын арнайы. Қазір енді міне Алматы айтып отыр, қазір штраф салуымызға болады, шара қолданамыз деп. Міне осындай мәселелер енгізілсе, ол мәселені орнына келтіру, бұл сауатты азаматтардың қалалық әкиметте істейтін, облыстық тіл комитеті, облыстық әкімшілікте істейтін азаматтардың тікелей міндеті. Енді қандай құзырет берген Алматыдан сұрайық, сосын хабарымыз түйіндейік. Енді қысқаша айтқанда, мына жарнама мәселесі енді үлкен бір өзекті мәселе ғой. Біз сол жарнаманы бақылаушы орган болып саналамыз. Бұрын бақылап, одан кейін біз анықталған кемшіліктерді құзырлы органдарға беретін едік. Енді мына 81-ші заңға өзгеріс енгізіліп, өкілетті орган ретінде, бақылаушы орган ретінде бізге құзырет беріп отыр. Яғни біз 15 айлық есептік көрсеткіштен 50 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салуға құқымыз бар. Осыны мынау жарнама жасаушылар да, жарнаманы берушілер де ескерулерін сұраймын. Дұрыс аға, бұндай әкесін танытатын заң баяғыда керек сияқты. Сіздердің уақыттарыңызды бөліп, біздің сауалдарға жауап бергендеріңізге көп-көп рахмет. Алла бастаған істеріңізге береке берсін. Құрметті көрермендер, сауал беріп, хабарға қатысқандарыңыз үшін сіздерге де рахмет. Келесі жүздескенше, ел аман, жұрт тыныш болсын.